қызылорда облысында жұт қаупі әлі сақталып отыр былтыр қуаңшылық салдарынан маңғыстау өңірінде мал азыға тапшылығы болған еді сол кезде батыс өңірге жем жеткізу үшін теміржол тасымалының тарифіне жеңілдік жасалған қызылорда өңіріне де жем жөнелту үшін былтыр ақмола мен қостанай облысында жеткілікті мөлшерде қор жиналды бірақ мәжіліс депутаты ғалым әміреевтің айтуынша үкімет қос өңірге көмек қолын созуға асықпаған енді депутат үкімет басшысының бірінші орынбасарының атына осы мәселеге қатысты депутаттық сауал жолдады қызылорда үшін тағы да жем шөп құнын төмендету мәселесі шешілмеді өйткені өңірдің мұнай компанияларының жағдайы қиын жүз жетпіс мың халқы бар облыстың зардап шеккен екі ауданында ғана мал басы бес жүз мыңнан асады бұл ауыл тұрғындары мал өсіру есебінен өмір сүретінін білдіреді басқа кірістері жоқ Ауыл шаруашылық, ал ауыл шаруашылық министрлігі бұнымен басын ауыртпайды мал басын сақтап қалу керек емес па осыған байланысты тасымалдауға дайын шөп көлемін ескере отырып арал және қазалы аудандарының тұрғындары кем дегенде он бес вагон шөпті тегін алу үшін көтерілген мәселені шешуді сұраймын